Сәлеметсіздер ме? Мен доктор Арул Selvan. Ченнаи қаласындағы Аполло ауруханасының аға кеңесші невропатологымын. Мен бүгін бас айналу туралы сөйлескім келеді. Бас айналу негізінде ауру емес, бұл симптом. Жалпы бұл жағдайды сипаттау үшін көптеген сөздер қолданылады. Чаккар, бас айналу, басың айналып тұрғандай сезіну. Тепе-теңдіктің бұзылуы, итеріп жатқандай, тербеліп тұрғандай сезім, осындай сөздер. Сондықтан бас айналу өте мазасыз симптом. Біз нақты себебін анықтауымыз керек. Оның 7-8 маңызды себебі бар. Себебін анықтағаннан кейін оны емдейміз. Бас айналудың кейбір түрлері бірнеше күннің ішінде толық жазылып кетуі мүмкін. Бас айналудың кейбір түрлері. Шабуылдардың алдын алуға арнайы алдын алу емдері көмектеседі. Ұзақ уақыт бойы созылмалы вестибулярлық мәселелері бар адамдарға физиотерапия бағдарламасы жақсы көмектеседі. Сондықтан бас айналу өте жақсы емделетін мәселе. Ең дұрысы, кешенді бас айналуын емдеу орталығына барып, ең жақсы ем алу.